Армысыздар ардақты ағайын, Жетісу телеарнасының эфирінде мақсатына жеткендер хабары. Сіздермен бірге Мақсат Ержанұлы. Ал бүгінгі біздің қонағымыз тіл жанашыры, филология ғылымдарының кандидаты, журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қызметкері, ардагер ұстаз Рыскен Әбішева. Рыскен апай, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Рыскен апай, 1973 жылы өзіңіз мектеп бітірген, алтын ұядан ұшып шыққан сәтте әкеңіз өмірден өткен екен. Осы бір қиын түндерде анаңыз кенже ұлын құшақтап, омырауындағы кенже баласымен бірге кемсеңдеп жылап отқанның талай куәсі болған екесіз. Балалық шақта тағдыр тауқыметін көп көрдіңіздер ме? 73 жыл десем, жетіл деген жастық шағым келді. Сол жылдары мен екі үлкен дүниемен өмірде ең үлкен қасиетті және мәңгілік есте қалатын екі дүниемен қоштастым. Бірі Асқар Таудай әкем менен 18 жастамын, екіншісі Алтын Ұя мектебіменен мәңгілікке қоштастым. Мектеппен бәрі қоштасады, ең үлкені менің әкеммен қоштасуым болды. Баламыз ойда ештеңге жоқ, қан қысымынан қайтыс болды. Өзі үлкен аудандағы оқу ағартусының үздігі деген атақты алып кеткен белді математик болатын керемет. Қан қысымынан 43 жасында қайтыс болды. Баламыз жүгіріп жүрміз. Аңырап анам қалды. Өзінің сөзі бар. Бір етек баламен қалдым дейді. Анам марқұм айтады. Содан қарап қоям, келімді кетімді кісі көп. Жеті ағайындысыз ғой. Жеті ағайындамыз, үлкеніміз. Сонда аттестат алуға бара алмадым. Оны қойыңыз. Сонымен міне-міне енді ары-бері оқуға аттану керек, жоғарғы оқу орнына барамыз-ау деген ойда жүрген. Анама қараймын, күнде аңырап жылайды. Түннің ортасында кішкентай сүт кенжесін бауырына басып жылағанын енді естеймін ғой. Сонан ойладым, бұл анам мен оқуға баруымды да ұмытып кетті-ау деп жүрдім. Жоқ, бұл менің ұры күдігім сейілді ғой. Бір күн анам айтты ғой. Есіктің алдын сыпырамыз, онда ана заман ғой. Есіктің алдын су сеуіп сыпырамыз, келімді кетімді кісі бар. Сонда анам былай айтты. Әй, қызым, таста сыпырғын деді. Бұл болған оқиға. Бұны мен жаздым. Бұл болған оқиға. Үй сыпыруды үйренесің, оқымасаң да үйренесің. Оқып жеген нан басқа оқуға бар деді. Жанағы мені анам ұмытып кетті деген күдігім сейілді. Қанат бітіп анамның сол сөзі демеуі менен мен Алматыға 10-шы маусымның 10 күні Алматыға ауылдың құрбы қыздары менен анамның демеуі менен Аллаға амараттауы менен ауылдың қыздарына тапсырып 20 сом таптым деп Крепулға 20 сом таптым деп шарбақтан жыламсырап кіріп келеткен бәрі көз алдымда. Ал енді мына кітап неге қойылды деңіз? Әкем төсектерді бауырып жатқан ғой, қайтқанға дейін. Сонда көріп отыр, бер қарамайтын сезген шығар марқұм айтады дейді. Орал, орал. Жеті баланы менсіз жеткізесің. Тірі жүріп көргенің бәрі қызық депті. Сонда сіздің анаңыздың аты Орал ма? Орал ғой. Орал, орал. Жеті жетімегіңді жеткізесің менсіз. Тірі жүріп көргенің бәрі қызық депті. Оның артында қаншама мағына жатыр. Тірі жүрсең жеткізерсің дегені ғой. Қиындықты көрсең де, қиындығың да қызық деген сөз ғой. Осы сөз 40 жылдан кейін мен қалам ұстағанда жаңа мақала жазым деп бастадым ғой. Мақаланы жазып болғаннан кейін бұл не деп атасам екен деп осы әкемнің сөзі түсті. Тірі жүріп көргенің бәрі қызық. Бұл анама айтылған жұбату сөз екен жарының. Бірақ мен бұны атауымның ішінде де бірталай өз басымнан өткен өмір осының ішіне кірді. Менің барлық есіл дертім оқуға бару. Ауылдың қыздарынан қалып қалатын болдым. Өзім мектепті жақсы бітірдім. Енді толық беске бітірмесем де жақсы бітірдім. Барлық арманым Алматыға бару болды. Бірақ әрине анасыз жетім, шерлі жетім, әкесіз жетім, арсыз жетім деп анаң болғаннан кейін сол жеті жетімегін анам жеткізіп 85 жасқа келгенде мына ковидтің тырнағына ілініп өмірден озды. Арманымыз жоқ, мақсатыма жеттім деп айта аламын, бірақ мақсатсыз, армансыз адам жоқ дейді ғой. Арманың тоқтаса, мақсатың тоқтаса, өмір тоқтайды. Сондықтан арман деген жетеді әлі де. Бірақ менің бір ғана арманым орындалды. Анам менің біраз қызығымды көріп, оқуға түскенімді көріп, осындай бір дәрежеге жеткенімді анам марқұм көріп кетті. Сіз сол бір қиын сәттерде, тіпті мына жоғарғы оқу орнына түсе алмаған кезде арманым алдады, мақсатыма жете алмадым деген едіңіз. Бүгін міне Жетісу телеарнасындағы мақсатына жеткендер хабарына сіз толысып, нағыз бір үлкен ғалым боп,
жазушы болып қалам ұстаған сәтте бізге құтты қонақ болып келдіңіз. Тіпті кенже ұлыңыздың аты Мақсат. Менің де есімім Мақсат, менің анамның аты Орал. Сондықтан бір үлкен байланыстар бар сияқты. Сізді шақырғанымызға. Анасының аты Орал. Анамның аты Орал. Мақсатыңызға жеттім деп жаңа өзіңіз айтып жатсыз. Жетістіктеріңіз үшін қуанамыз. Енді сәл бір 50 жыл тағы да артқа шегінейік. Сол әкеңіз өткеннен кейін әкенің аманаты дедіңіз ғой. Анаңыздың жолыңызды ашып беруі, оқуға 3 жыл кеп түсе алмау, өмірдегі әділетсіздіктер, өмірмен күрес, тіпті осы бір шығармаңызды оқығанда жанарымызға жас оралады. Бірақ сіздің қайтпас қайсарлығыңызға қарап, өмірге деген бір ұмтылыс, көпшілікке деген бір мотивация беріледі екен. Сондықтан осы әңгімені айтып берсеңіз. 73 жылы әкем одынел болып кетті, жаңаға алғашқы әңгімеде айтқанымдай. Аллаға аманаттап, ауылдан шыққан 4-5 қызға анам мені үлестіріп жіберді. О кезде қазіргіде қол сымке, жол сымке деген жоқ, шабадандар тұрады ғой. Бөлмедегі бірнеше шабаданның ішінен бір шабаданын алып шығып, міне деп берді. Жаңа 20 сом крепілін тауып берді. Сәлем сауқытын салып, ол кезде жаңағы кітаптарым саламыз ғой. Тарих, қазақ әдебиеті, қазақ тілі, керекті кітаптың бәрін салдық. Бір жағына сәлем сауқымызды Алматыға айдасын деп Алматыға келдік. Бірінші жыл келдік, жаңа 4 пәннен емтихан тапсырасыз. Бәрін тапсырып, документімізді тапсырғаннан кейін емтихан қалай болушы еді ол кезде. Бетпе-бет отырамыз осылай. Бетпе-бет отыр. Қаршадай ауылдан әлі шығып көрмеген, ауданға шығып көрмеген ауылдың қыздарымыз ғой. Ауылдан шыққаннан кейін 40 қадам шыққаннан кейін есегендік бір бойымызда бір жауапкершілік пайда болды. Сөйтіп емтиханға келдік. Құдай естігенді, көргенді адамнан жасыруға болмайды. Мақсат, мен айтайын сізге. Мүмкін адамдар сенбес, мен мына кітапта жаздым. Адам сенбес, бірақ болған оқиғаны мен 5 минутқа сыйғызуға тырысайын. Қолма-қол бетпе-бет алып, билетті алып жауап бересіз. Ол кезде шіркін-ай, қазір баяғы заманда, қазіргі заман сияқты телефон болса мен түсіріп-түсіріп алып қазір көрсетер едім. 4 емтиханнан да құлаған жоқпын. Құлаған деген термин болған ол кезде. Құлау процесі деген болған. Ешқайсында мен жағы 3 алып, болмаса 2 алып құлап қалған жоқпын. 4 емтиханның 4-еуінен де өтіп, 3-еуі ауызша, 1-еуі жазбаша. 4-еуінен де өтіп, керемет маған бір күш пайда болып, өзімше бір үлкен сеніммен жүрдім, оқуға түстім дегендей. Әділетті, адалдықты ғана көріп келген ауылдың қыздарымыз ғой. Сондай көңіл күйде жүрдім. Содан тақтаға, далаға, тақтаға барсақ, құмырсқадай қаптаған абитуриенттер, түлек жанағы талапкерлер дейді ғой. Мен де сол ұмтылам, барсам ол кезде чёрный список дейді, өзі орыс еді ғой, бәрі қара тізім, атқандай жаман. Тұр фамилиям. Енді оны ауызбен айту оңай ғой. Ол кездегі менің тұла бойымнан аққан тер, көзімнен аққан жас, мен айтып жеткізе алмаймын. Кәдімгі отыра қалып жыладым. Енді өтті кетті ғой, 50 жыл өтіп кетті одан бері. Сөйтіп қара тізімде тұрмын, яғни конкурстан өтпедім. Ол кезде 4 емтиханнан өтіп, конкурстан өтпедім. Соны не істейсіз, әлі баламын, баратын ешкімім жоқ. Бір Алла көріп тұр. Жатақхана болды. Жатақхана, институт болды. Басқа барар ешкім жоқ. Жетелейтін жеңгем жоқ. Арқа сүйер ағам жоқ, бір Алладан басқа. Алға кеткен аяғын қазір елестетіп отырмын. Артқа кетіп, теңселе басып келдім дағы бая қоңыр шемаданымды көтеріп. 20 кітаптың ауырлығы өз алдына, тағдырымның ауыр салмағын көтеріп, кештете ауылға қайттым. Неге ұялғанымды қайда, мен ауылда беткістер қыз болдым, жақсы оқитын атақты, мұғалімнің қызы деген атағым бар, құлап кепті деген сөзден ұялып, түнгі түсетін автобуспен Ташкент Алматы трассасы деген бар, біз жол бойында тұрамыз. Таңғы 4-ке таман түсіп қалып, үйімізді жолдың жағасында кіремдегі терезені қағам ар жақтан анам. Бірінші жыл ғой енді. Анам марқұм далаға жүгіріп шығып, екеуміз құшақтасып, ой мама құлап қалдым деймін. Құлап қалу деген бәрі түсінеді ауыл. Сонда әлгі аңшының кешкеннен олжалы болып келеді деп күттегендей, мені ауыл рақымның қызы түсіп қойды оқуға депті. Себебі сентябрьдің 4-ті болған. Бұл сентябрьдің 42-дің 4-ті менің өміріме, тарихымда таңба болып қалып қалды. Сол күні мен қоңыр шемаданымды көтеріп, бірінші жыл аппақ адал көңіліме таңба түсіп, күдікпенен елге оралдым.
сонымен ортадағын айтпай алған, келеш жыл тағы жаз өтті, қыс өтті, қыс өтті, күз өтті, келеш жыл тағы да сол картина, тағы да келдім. Қайталанды, е, солай? Қайталанды, екінші жылы қоңыр шемаданды көтеріп тағы келдім, тағы төрт емтиханнан түгел өттім, тағы сол картина, тағы сол шамаданды көтеріп елге қайттым. Бірақ екінші жылы біраз аялдап жүріп қалдым. Ана окошко деп қойды ғой, документ алатын жерге барам, айтқым келеді, жолатпайды. Сіз кәдімгі бір қалық жау секілді окошко дейді, оған жолатпайды. Сонымен екінші жыл қоңыр шамаданды көтеріп, тағдырымның ауыр салмағын көтеріп, тағы да жылап ауылға келдім. Терезені қағам, ар жақтан анам жылайды, бер жақтан мен жылаймын. Тағы да құлап қайттыңыз, жылап қайттыңыз. Жыл бойы дайынды, қайран еңбек. Мына еңбекті айтсаңызшы, күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан қаламын балам. Соныменен бірінші жылы, екінші жылды қойыңыз, үшінші жыл, 75-ші жылы, үшінші жыл жаңа картина қайталанды. Біраз өмірді көрдім. Қиыншылығымды айтпайын, ауылда көрген қиыншылығымды. Сол аралықта жұмыс бірдеме істей алдыңыз ба? Ауылда сабақ беріп жүрмін. Кәдімгідей енді жылда-жылда барып, құлап келіп жатырмын, білімімнің бар екен, мұғалімдер де біледі, өзім де былай сенімді түрде мектепке қаршадай 18 жасында мен мұғалім. Дипломсыз қалай мектепке сіз жұмысқа тұра алдыңыз? Дипломсыз енді менің әкемнің көзі көргенде, Рекең Рақаңның қызы, өзіміздің жақсы оқушымыз деп, жесір кісінің баласы ғой деп аяп, аяушылық танытып, ол аяушылық танытқаннан тыс менің күнделікті мына қалай оқып, қалай еңбектеніп, қалай сабаққа барып, қандай құмырсқа секілді еңбектеніп келіп жүргенді сезді. Әрине дипломсыз қиын, бірақ намысыма тырысып, кешегі 18 жасар қыз қаршадай болып, өзімнен 1-2 жас кіші балаларға сабақ бердім. Бірақ намысыма тырысып, бәрін орындауға тырыстым. Қара жұмыс десеңіз қара жұмыс, ағартушылық десеңіз ағартушылық. Әуелімде оқуға түсіп бара жатырғанда директор ағайымыз Атқанов Құралбай аға марқұм, қызым сен кетпеші, осы жерде сен жұмыс жасай берші, заочно бітірсең де болады деген менің құлағымда тұр. Ал енді жаңа үшінші жылы есейдім, кішкене мен ашындым, өмірдің мына неге әділетсіздігіне көңілім толмай мынандай әрекетке бардым. Өшерін оқып берейін. Мына кітапқа жаздым осыны. Емтихан ретімен өтіп тапсырып та шықтым. Конкурс күткен күнде жетті. Қанша талпынсам да, жаңағы сіздің сұрағыңыз мақсат, қанша талпынсам да арманым тағалдады, мақсатыма жете алмадым, үмітім ақталмады, қара тізімге ілініп кеттім. Мен жоқ, мүмкін емес, енді жай кетпеймін. Қабылдау комиссиясының пысылдатіліне кіруім керек, жұмысымды көрсетсін. Қойылған бағаларым, шығарма жұмысынан басқасының бәрі жақсы деген баға, еңбек өтілім бар, және жеткілікті, енді не жетпейтінін білейін, деп шештім. Қатшы қызға құжаттарымды, шығарма жұмысымды алып келуін бұйырды. Қатшы қыз тегі дайындап қойған ба, лезде алып келді. Ол кісі менің жазбаша жұмысымды бір оқып шықпақшы болып, парақтарымды алдастыра бастағанда мен жан-жағыма қарадым. Сонда есіктегі жазуды көзім шалып қалды. Есікте филология ғылымдарының докторы профессор Шапкен Кәрібайұлы Бектұрып деген жазуды оқыдым. Жұмысымды бір шолып оқығандай болды да тез жаба салды. Мен көрмек болып мойнымды создым, көрсетпеді. Ол кісі азғем ойланып тұрып, балам, тыңда. Өзіңдей оқимын деген талапты балалар керек бізге. Биыл біздің институтта алғаш рет еңбекші балалар дайындайтын, еңбекші балалар үшін дайындық факультеті ашылмақшы. Құжаттарын тапсырып көр, жақсы оқысаң бірінші курсқа түсіп кетуі мүмкін, деді де құжаттарымды қайтарып берді. Өзіңіз кеп тұрып, қарсы алды бек тұрып, ары қарай оқа түсіп кеттіңіз ба? Сонымен ауылға бардым, анама қарапайым тілде түсіндірдім, анашым осылай дайындық факультет деген болады екен, мен енді Алла қаласа жаңағыны естігеннен кейін құстай ұштым. Бір оқуға түсіп қойғандай бір жақсылықтың нышаны болып тұрғанын сездім дағы, сол күні қоңыр шебананымды көтеріп бірінші рет ауылға жыламай келмеді тағы менің жылап кеткім деп Мұқағали Мақатаевтың өлеңіменен мен өзімнің ойымды аяқтадым кітапта. Бірінші рет Алматыдан 20 жастағы тағдырыма жаратқанның тартуына тәуба деп қайтып едім. Міне керемет. Ақыры жетістікке жеттіңіз, емтиханнан өттіңіз, оқуға қабылдандыңыз. Қабылдандым. Ауылда мұғалім болып келген, ересек өмірді көрген, ысылған екенді байқадыма, бірден старосты болып қалып. Енді қай жоғарғы оқу орнында, қай факультеттерде оқығаныңызды айтып өтсеңіз. Енді айтып өтейін. Қазіргі КазГУМИ имени Абылайхана деп қояды. Абылайхан атындағы ол кезде шет тілдер ұшақ факультет болған, шет тілдер институты болатын, педагогикалық, соның неміс тілі факультетіне түстік. Біз түскен жылы екі тіл оқу керек деп 5 жыл ағылшын неміс факультетін бітірдім.
паткурспенен 6 жыл, дайындық факультетімен 6 жылда, 21 жасымда 18 жастағы жас кешегі мектеп бітірген, келген өзімнің оқушыларымен, ештен кеш жақсы дейді, 6 жыл оқып, шет тілі, неміс тілінің майын, жілігін шағып, майын ішіп, одан ол кезде әлгі направление дейді жолдама менен, мына Алтын Орданың жанында тип тұрған Толстой атындағы орыс мектебіне топ ете қалдым. Барсам, ылғи неміс пен орыстар екен, қара көздеріңіз аз тағы қарным ашты. Бірақ мен онымен тоқтамадым. 2000 жылы 50 жасқа келгенде енді маған оқу қайда демедім. 50 жасқа келгенде филология факультетін бітірдім. Оны қызылға бітірдім. Сонан 2000 жылы мына қыздар институтының факультеті, қазақ әдебиеті факультетінің филологиясында оқып жүрсек, 30-ға жыл екен, 30 бәленбай жылдан кейін курстастар кездестік қой. Бәрімі сол жерден екінші рет осы филология факультетін бітіріп, екінші мамандық иесі болдық. 2 жылдық курс ашылды. Арнайы мен соны бітіріп мектептен бастадым. Орыс тілді мектептерде, орыс мектептеріне қазақ тілін беріп бастадым. Одан академияға ауыстым, өзіміздің құрылыс, бас құрылыс сәулет академиясына сөйтіп, 2003 жылдары біздің оралмандар, қандастарымыз, шеттегі кеткен қандастарымыз орала бастағанда, кәдімгі мықты, тәжірибелі мұғалімдерге конкурс жарияланған екен, сөйтіп оралмандар аудиториясына келіп сабақ беріп бастады. Ол өзі алды. Нағыз таза тіл осы қандастардың тілі деп жатады, келісесіз бе? Таза тіл. Иә, мен бұны зерттеудегі мақсатым мына тілдің этимологиясы шығу тегі бізден ба? Жоқ, сол Қытайда, Монғолияда жасап атқан қазақтікі ме деген мақсат тұрды. Қарасам, негізі билингвизм дейді, тіл білімді. Билингвизм деген қос тілділік деген сөз. Қос тілділіктің қамытын киген Қытайдан келген, Монғолиядан келген біздің қазақтың жас қыздары мен жігіттерінің дәл біздің жергілікті қазақтар құсап, бірін-бірімен сөйлескенде бір Қытайдың, бір Маңғолдың өзі өмір сүрген елдің тілінен қоспай сөйлейді. Мен осы үшін біздің қандастарымызға үлкен алғысымды айтқым келеді. Немісше өмір баяныңыздан ба қысқаша бір-бір абзацтан айтып өтсеңіз керемет болар еді. Ich heiße Risken. Ich bin im Jahre 1955 25. Oktober im Jambul Gebiet geboren. Ja? Ich habe im Jahre 1981 das Institut für Fremdsprachen absolviert. Тамаша апай, міне. Еуропада еркін жүретіндей. Намыс тауып жүрміз, иә. Тасыған өмір, жасыған көңіл, кітаптың атауын не үшін бұлай қойдыңыз? Иә, осыған келейік. 90 жыл келді тоқырау. Алақайладық, тәуелсіздік алдық деп, бөркімізді аспанға лақтырдық. Алақайладық дұрыс қой, өзімізше ел болып шықтық деп. Бірақ бір бірақ бар балам. Мақсат бір бірақ сөмір жоқ. Ол бірақ қандай бірақ деңіз. 90 жыл келді, магазиннің дүкенінің бәрі қаңырап бос қалды. Ауылда әлгі керемет айранда үйіп отырған гараж бәрі талан-тараж болды. Өзіңіз білесіз, барлығы сенделіп қалаға келді. Қалада шекес қызып тұрған белгілі завод, фабрика, біз көрген АХБК деп қоямыз, бәрі жабылды. Қандай еді? Біз секілді оқуға түсе алмаған ауылдың қыздары болсын, миллиондаған қыздар осы АХБК-да жұмыс жасайтын, жұмыссыз қалмайтын. Бәрі жабылды. Жұмыссыздық басталды. Ұрлық өршіді. Ең жаныма батқаны отбасының ажарын ашатын әйел азаматтар алаға арқалап, тау асып, мұхит асып, саудан жолына түсті. Рас па? Осыны көзім көрді, сізде көрдіңіз, сіздің ата-аналарыңыз көрді. Жұмыссыздық басталды. Еш уақытта қазанның құлағын ұстамаған, аттың тізгінін ұстаған атпалдай азаматтар қазан ұстап бала бағып үйде қалды. Кеше ғана қазан ұстап баласын бағып отырған әйелдер алаға барқылып, тау асып, тас басып кетті. Қара базарда қара балықтай қақталып тұрған әйелдер. Жаныма ең батқаны білімді, білімді өзіңіздей жігіттер, білімді жігіттер нәпақасын табу үшін, отбасын бағу үшін арбайдап мына Алтын Орданы өзім көрдім. Көзім осын көріп жүрді. Ең жаныма батқаны аяғына боты дейміз ғой, резинке етік киіп қыздың, қазақтың ару қыздары мәшіне жүрді. Осының бәрін көзім көрді. Қайда барсаң қара базар деген мақала жаздым. Қайда барсаң қара базар деген мақала жаздым. Бір таза базар жоқ. Қала қандай әдемі, Алматы қала базарға айланып кетті. Оны көзіміз көрді.
Бір күні Аман Тасыған деген жүргізуші бар ғой, білесіздер. Мына, иә, екі жылда өзі жазып біткен, қол жазбасы дайын болған, қол жазбам дайын, енді қалай атасам екен, көрмейін десем, көзім бар деп атағаным дұрыс болмас, дәрменсіз дәурен деп болған, бұл да болмас. Қой деп өстіп қарап отырсам, Аман Тасыған балам былай деп қоштасып отыр. Тасыған өмірді аман жүріңіздер дейді. Ар жақта экранда жылап сықтаған әйелдер. Жаңа сіз кімге жаныңыз ашыды деп сұрақ қойдыңыз ғой. Жылап сықтаған әйелдер, алаяқтарға жем болдық, пәтер аламыз деп жинап алған ақшамызды бермей кетті, далада қалдық дейді. Телеарнаның, телевизордың құлағын қоссам, ұрлап кетті, өлтіріп кетті, қымқырып кетті, жымқырып кетті. Осыдан басқа ештеңе көрмейсіз. Жылап сықтаған ел, әй, қазақта болмап еді ғой. Тастанды бола деп тақылдайтынын қайтерсіз. Қазақ еш уақытта ондай дүниені мәшқара қылып, әшкере қылмаған. Соның бәрін қарап отырдындағы, бұл Тасыған өмірін қайтейін, егер қалқым жасып жүрсе деп, Тасыған өмір тасып атыр, екі өмір, бір жағы тасып атыр, бір жағы жасып атыр, дедім дағы, Тасыған өмір жасқан. Көрермендерімізге көрсетіп қойсаңыз. Көңіл деп атадым. Жақсы апай, міне, расында да өзіңіз айтқандай, Мүңкебейдің сөзі бар ғой. Иә, Мүңкебейдің сөзі бар. Айтпа кетіппін. Мүңкебейді ойыма жақсы салдыңыз. Болашақта заман қиын болады. Алашы бар тілің болады. Ай сайын пайдасы жоқ жиын болады. Әйелің базаршы болады, еркегің қазаншы болады деген екен, сол келді ғой. Дәл жаңа сіз айтып отырған әңгімеңізде бар. 15-ші ғасырда әлі тіні бұзыла қоймаған. Көшпелі заманда Мүңкебей бабамыз осыны айтып кеткен екен, сол келді. Әйел базаршы болды, еркегі қазаншы болды. Я, жерді қарағытай қаптады деген жерінің бәрі мінекей қазір келіп отыр. Тасыған өмірдегі жасыған көңілдерді осы кітапқа біраз қалам тербеп жазған екенсіз, оқып шықтық. Оның ішінде тіпті жаңағы өзіңіз боти деп қалдыңыз ғой. Өзіңізде қаршадай қыз кезіңізде, қоңыр қыз кезіңізде таз галошты киіп, оның кедір бұдыр кетіп таз галош болған кезінде де қиындықтарыңызды оқып өттік. Енді оның бәрін талқылап отыруға уақыт аз. Ал енді келесі бір тағы керемет кітаптарыңыздың бірі, дүниедегі ең үлкен байлық не екен сонымен апай? Бір кітабыңыздың атауы осылай аталады ғой. Иә, жаңағы өзім айттым ғой, енді 60-қа келіп, артыңа қарағанда ештеңе көрмесең сол қайғы дегендей қой. Ең болмаса мына артыңа бір мал қалғанша тал қалсын деп осы қалам тербеп, көргенімнің барлығын 40 жыл ұстаз болдым, көргенімді, түйгенімді жазайын, артыма қалсын, оқысын. Керегі болса жаңағы хақыма бай айтқандай, керегі болса оқыр алар, керегі жоқ болса өз сөзімді өзімдікі деген ұстанып, осындай қалам тербеп, дүниедегі ең үлкен байлық деген кітап өмірге келді. Үш нүкте қойдым, дүниедегі ең үлкен байлық. Оқыған адам өзі тапсын дедім, қандай байлық екен. Бір халықтың ішінде халық даналығында бар, бірінші байлық денсаулық, екінші байлық ақ жаулық, үшінші байлық он саулық дейді. Несие алып, кредит алып той жасап атқан кім? Қазақ, ұялмай ақ қой, жоқсың ба? Көрпіңе қарай көсіл. Қызы анау мұхиттың ар жағындағы басқа нәсілменен, негірмен басқа нәсілменен құда болдық деп, ойбай киттің етін жедік деп қуанып атқан кім? Қазақ. Ол қуанатын нәрсе емес. Онан гөрі сен қызыңды 20 жыл мәпелеген қызғалдақ қызыңды өзіңнің ұлтыңа бер. Міне, қуанбасқа қуанып, ұялмасқа ұялған қазақ деген осы Хакім Абайдың қара сөзі. Енді менің тағы бір қынжылған жерім, қыздарымыз баяғыда аңыз әңгімелерін оқушы едік қой. Тәнімді шал сипаған құрт жесін деп құздан құлап мерт болатын мәрт қыздардың осындай қалге түскеніне ішім ашылды. Оны бәріңіз білесіздер. Ал қазақтың ұлдары шенді, шекпенді, шетелден оқып келген, мансап үшін, тағы үшін, атағын жоғалтпау үшін жақынына жат бауыр болды. Көрдіңіз ба? Ең аузымның бармайтыны мына екі аяқты хайуан тектес адамдардың сәби, кіршіксіз сәбилерге озбырлық жасап жатқанда міне бәрін көріп оқып отырмыз. Мына телефонның бір пайдасы да бар екен, зияны да бар екен. Осының бәрін біз білмейтінбіз, осының бәрін көріп біліп отырмыз. Осы азғындықты ауыздықтайтын Хакім Абайдың сөзі бар. Алланың барда рас сөзі рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас дейді. Алланың бар екенін шын қаһарлансам бір ауызға сыйдыратынын кеше 21-ші жыл болған ковидтен білдік. Бәріміз мұрнымызды жауып үйден шықпай қалдық. Алланың бар екенін сездік. Иә? Ал енді сол 19-шы жылдан басталды. 19-шы жыл. Ал енді осы Хакім Абайдың сөзі. Осы азғындықты ауыздықтайтын. Орман жанып атады. Әй, совет заманда неге бұл орман өртенбеді? Орманның ішінде тірі хайуандар жүр ғой, мал жүр ғой.
Ең жаныма батқаны мына, еш уақытта баласын тастамайтын, мойнына бұршақ салып, Алладан тілеп алған баланы қоқысқа тастап, қорғылды. Кім екен деп сұрауға ұялам, кім ұлты кім екен деп сұрауға мен ұялып тұрам. Неге? Қазақ деп айтама деп қиналып тұрам. Ешбір ұлт, ұлттың өкілі баласын тастап, болмаса басқа тілде сөйлеп, өз өріп жүрген мен көрген жоқпын басқа ұлтты. Осының бәрін жасаватқан өзімнің қазағым. Ал енді осының бәрін ауыздықтайтын Хакім Абайдың сөзі бар. Иман деген ол жүректегі бір дақыл екен. Егер дақылды қараңғы жерге қойып қойсаң, су құйып, қараңғы күн түспейтін жерге қойсаң, ол дақыл шірейді екен. Сондықтан ол жүректегі бір иман екен. Егер иманың нәпсі құмарлықпен, пайда көштікпен, күншілдікпен, көрсе қызарлықпен, азғындықпен кірлесе, ол жүректің көзі пітеледі екен, дағы сен ештеңгені көрмейді екенсің. Ол жан ұялудан қалады екен. Яғни иман бар жерде ұят бар. Ұят бар жерде жанағындай жаман азғындыққа барудан адам баласы аяғын тияды. Сондықтан осы болғанның барлығын сыйғызып, дүниедегі ең үлкен байлық қалай деп ойлайсыз? Иман мен ұят. Иман мен ұят. Осы иманымыз әлсіреді. Иманымыз әлсіреді. Кітап осылай аталды ғой. Кітап осылай аталды. Қазір уақыттың тарлығына байланысты көп дүниені айтып үлгер алмай отырмын. Хакім Абайдың жаңағы айтып кеткен жұмысы жоқтық, тамағы тоқтық, аздырар адам баласын дегені келіп тұр. 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні Міржақып атамыздың айтып кеткен оян қазақ дегендей бүгінгі хабарда оймақтай ой айтып отырып, қаншама көзі қарақты көрерменге ой салдыңыз. Сол үшін алғыс айтам апай сізге. Алтын уақытыңызды қиып келгеніңіз үшін көп рахмет апай. Бүгін бізде қонақта болған филология ғылымдарының кандидаты, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, ардагер ұстаз, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қызметкері Ырыскен Әбішева апайымыз болды. Жаңа ғасыр етегінде желік қысы басырсап, жеңіл ойдың жетегінде желкілдеме жас ұрпақ. Есіре берсек еркелеп, желік көп болсақ кіл жаман, жендетсе жөнсіз желкелеп, жыраға жығар бұл заман. Амандықта жүздескенше. Ырыскен Әбішева 1955 жылы 25 қазанда Жамбыл облысы Меркі ауданында дүниеге келген. 1973 жылы Қостоған орта мектебін аяқтаған. 1975 жылы Алматы педагогикалық шет тілдер институтына оқуға түсіп, 1981 жылы бітірген. 1981-95 жылдары Алматы облысы Қаскелең ауданы Лев Толстой атындағы орта мектепте ұстаздық қызмет атқарды. 2003 жылы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық институтының Қазақ филологиясы факультетін үздік бітірген. 2003-2015 жылдары Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің жоғарғы оқу орнына дейінгі білім беру факультетінде оралмандар аудиториясында қазақ тілінен дәріс берді. 2016 жылдан бастап Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде оқытушылық қызмет атқарды. Осы жылдар ішінде 50-ге тарта ғылыми зерттеу мақалалары ғылыми баспа беттерінде және жеке шығармашылығы бойынша 30-дан аса имидждік мақалалары бақ беттерінде жарияланды. Фонетика саласы бойынша жаттығулар жинағы, кешенді қазақ тілі көмекші оқу құралдарының, тірі жүріп көргеннің бәрі қызық. Тасыған өмір, жасыған көңіл. Дүниедегі ең үлкен байлық кітаптарының авторы. 2010 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің Қазақ филологиясы кафедрасында оралмандардың ауызекі сөйлеу тіл ерекшеліктері атты диссертациялық ғылыми еңбегін қорғап, 2011 жылы филология ғылымдарының кандидаты ғылыми дәрежесі берілді. Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қызметкері.